Баршаңызға қайырлы күн, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін ПП завтрак таңғы ас дайындайтын боламыз. Өте дәмді, ендеше кеттік. Алдымен ыдысымызға су құйып, жылы су құямыз. Үстіне 1 шай қасық тұз, май, ұн салып, жақсылап венчикпен араластырамыз. Ешқандай түйіршіктер, комочектер қалдырмаңыздар. Табамызды орташа отта қыздырып, үстіне ақырын ғана май қосамыз. Осылай массамызды бетіне жақсылап құйып, біз блинчиктерді пісіріп аламыз. Табаның барлық жеріне жету керек. Ішіне сыр мен шөп қосып жесеңіз де болады. Келесі вариант колбасамен сыр және де шөп қосып жеуге болады. Ол да өте дәмді, тойымды болады. Мынау менің екінші блинчигім. Бұнда мен колбасаны бірінші қойып, үстіне сыр және де шөп қосып, аударып пісіріп жатырмын. Тестасы мүлде табаға жабыспайды, өте дәмді болады. Жегенде міндетті түрде жасап көріңіз. Таңғы асқа өте тойымды. Мінекей біздің таңғы асымыз дайын. Менің рецептім ұнаса, лайк басып тіркеліп отырыңыздар. Мен күнде сіздерге ПП рецепттер шығарамын. Мені жоғалтып алмау үшін лайк басып тіркеліп қойыңыз. Егер түсінбей қалған жерлеріңіз болса, сұрақтарыңыз болса, комментарийға жазып кетіңіз. Міндетті түрде жауап беремін. Сіздермен болған Жамиля, келесі кездескенше.